Хабарымыз жалғастырайық. Облыс орталығында денсаулық сақтау жүйесінің мамандар арасында спартакиада өтті. Бәсекеге 400-ге жуық дәрігермен медбике қатысып, 6 спорт түрінен бақталастырды. Келесі бейнематериалымызда толығырақ. Мына жерде Мамлют және Хабит Мүсірепов орталық аудандық ауруханасының қызметкерлері 9 құмалақ ойынан сынға түсуде. Мамлют ауданының намысын қорғауға келген Алмагүл Қанғожина Ақылой спорты адамнан шыдамдылықты, салқын қандылықты, терең және логикалық ойлауды қажет етеді дейді. Сондықтан әр қадамын аңдап басып отыр. Бұл спорттық түрден 2 жыл болды айналысып отырғанымызға. Бұл түр ойнадық 2-3 рет ұтып, міне, бұл 2-3 рет, 2-ші мәрте келіп отырмын. Бұдан бөлек денсаулық сақтау жүйесінің мамандары волейбол, футбол, 100 метрлік қашықтыққа жүгіру және арам рестлингтен ең мықтыны анықтап жатыр. Жалпы бұл жарыста өңіріміздің әр ауданы мен Петропавл қаласынан 400-ге жуық медицина саласының қызметкерлері жиылған. Бүгінгі күні финалға шыққан адамдар ең күш мықтылардың мықтылары ғана шығып отыр. Бұл жасап отырғанымыздың себебі ең біріншіден осы денсаулық сақтаудың спорттың маңыздылығын көтеру, әлеуметті жаңағы түрлі спорттарды қолдаудың болып табылады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметтері бойынша адамның денсаулығы тек 10%-ға ғана дәрігерлерге байланысты екен. Қалған 90%-ы ол салауатты өмір салтына байланысты. Дәстүрлі сайыз халықаралық медицина саласының қызметкерлері күніне орай ұйымдастырылуда. Айта кетсек, бүгінде өңіріміздегі 23 аурухана мен емханаларда 1500 ақ халатты абзал жан мен 5140 медбике еңбектенеді. Тоқжан Ақмағамбетов, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна.